16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бір 1949 жылы Сарыбай деп аталатын мекеннен ірі кен орны табылды. Сол жылы Алтай геологиялық барлау экспедициясы құрылып, аймақта ірі темір кен бар екені анықталған. Темір рудасына қатысты болғандықтан 1954 жылы тұрғызылған жаңа қалаға Рудный деген ат берілді. Дін атаулыға қарсы саясат дәуірлеп тұрған шақ еді ол. Жергілікті халықтың наным сенімдері жанышталды. Тіпті 90-шы жылдарға дейін қалада бір мінәжат орны болса екен деп өтініш айтқан халықтың тілектері кері қайтарылып отырды. Тәуелсіздіктің ағары батқан ақтаңы жүректердің түбінде жатқан иманды оятты. Біздің мынау Рудный қаласы Қостанай облысындағы ірі өндіріс ошағының бірі. Бұл жерде бұған дейін көпшілігі мынау орыс халқы болып, оған кездерде мешіт болған жоқ. Алғашқы мешіт 99 жылы жай бір үйде болып, одан кейін 99-дың аяғына қарай Сәтбай Нысанбаев дейтін азаматымыз өзінің сол іздеп сұралуы мен балабақшасын сол мешіттің алғашқы несіне ұйымдастырып соны алды. Арада екі жыл өткеннен кейін 2001 жылы Саят деген азамат келіп, сонда имамдық құрды 2005 жылға дейін. Ол сол детсад, сол жаңағы балабақшада сол имам болып сонда істеді. Ол да өз шама сәкінші барлық жұмыстарын жүргізіп, жақсы істеді. Кейіннен халықтың санының, мұсылмандардың несінің көбеюіне байланысты жергілікті жердің әкімшілігіне ұсыныс түсіріп, содан барып жерге жаңа мешіт салу туралы шешім қабылданды. Қалада мешіт етіп жабдықталған көне балабақша мұсылман қауымына тарлық етті. 2000 жылдан бастап дербес мешіт тұрғызу үшін жер телімі қарастырыла бастаған еді. Енді Рудный қаламызда осы жаңа мешіт салар алдында ескі балабақшада ұйымдастырып, сол жерде мұсылмандарға берілген болатын мешіт ретінде. Ол жерде де екі этаждық мешіт болып, асханада болған, мешітте ер азаматтардың залы намаз оқитын жер, әйел кісілерге арнап намаз оқитын жер болды. Неке залы бәрі ұйымдастырылып болған. Бірақ ол әрине әуелден мешіт болып салмағандықтан орын тар болған. Сол себептен халықтың ұсынысымен, халықтың сұраныс болғандықтан осы жергілікті басшыларға хат жолданып, үлкен қария, абыройлы беделді үлкен қариялар әкімшілікке де шығып, сөз айтып, ол кісілерге ұсыныс жасап, осындағы біздегі ERG компания бар, карьерімен жұмыс істейтін комбинат, сол кісілердің көмегімен, ұйымдастыруменен, сол негізгі қаражатымен осы жаңа мешіт салынды, Аллаға шүкір. Тура жолға түсіп, Құдайымызды танып атырмыз енді. Аллаға мыңда бір қатта шүкір. Енді осы мешітіміз, бұндай мешіт еш жерде, бұл облыста бұндай мешіт жоқ, кемде-кем. Ал енді осы мешіттің іші, құрылысы бәрі қазіргі заманауи талаптарға сай, өте жақсы, қысымыз қатты болғандықтан осы мешіттің іші жылуы әрбір жамағатымыздың ойынан шығады, өйткені көйлекшең халатпен ғана осылай жүреміз. Мынау полымыздың өзі жылынып тұрады, өте қабырға ғана емес, полдың өзі жылу жүйесі істелінген соңғы жылдары. Соның арқасында қазір қысы жазы жамағатымыз біздер кемімей намазға келіп тұрады. Мешіт имамы. Рудный қалалық мешітінің бас имамы Азамат Серікбайұлы. Ол Алматыдағы Нұр Мүбәрәк Ислам университетін бітіріп шыққан ең алғашқы түлектердің бірі. Осы өңірде туып өскен Азамат бауырымыз жас шағынан ақ шариғат ілімдеріне қызығушылық танытқан. Ресми имамдық жолын осы Қостанай облысындағы мешіттерден бастады. Біздің осы жаңа мешіт орналасқан жері дәл қаламыздың жүрегі, орталығы. Комсомольский көше және Ленина көшенің қиылыста. Дәл орталықта тұр. Қай жақтан болсын, халыққа келуге ыңғайлы жасалған мешіт.
Және мына көршіге келетін болсақ, қасымызда қалалық аурухана, жан жақта ағашпен егілген сондай бір керемет жері. Және бір жағынан биікте тұр, екінші жағынан қай жақтан қарасақ та қаланың жағынан мешіт жан жақтан көрініп тұр. Себебі өзіміздің мұнаралары алтын жасалған. Сондай қай жақтан көрінбесек те жарқырап тұрып, Алланың үйі деп әр адам көрген уақытта мінекей біздің қаламызда Алланың үйі ғибадат қылатын жер бар екен деп содан қуанамыз. Баяғы ескі мешіттен бастаған жамағатпыз. Сосын осы құрылыс осы мешіт бастан берге 2009 жылы басталды. Оны өзіміз көзімен көрдік, шамана ат салысып бізде болдық. 2009 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы келіп осы мешітті ашты. Соның куәгері болдым, өзім соны жүргіздім, басқардым. Барлық азаматтарымызға мінекей жамағат болсын, және де мінекей кәсіпкерлер біздің ісізге по дейміз ғой. Соның мінекей қызметкерлер басшылары ат салысып, бірігіп осы мешітті аштық. Аллаға тәубе. Мінекей алдымызда мана ағаларымыз айтты ғой енді мінекей. Осыны ғимарат салып, Аллаға тәубе. Біртіндеп ең бастағанда жамағат кішкене аз болды. Енді қазір Аллаға тәубе. Арамыз қосылып жатыр. Мешіт сәулеті. Рудный қалалық мешітінің ауласы 1 гектар жерді алып жатыр. Қаланың орталығынан орын тепкен мешіттің сыртқы сәулетіне қараған адамның көзі тояды. Әсіресе, кейінгі жөнді жұмыстарынан кейін мешіттің сыртқы көрінісі тіптен құлпырып кеткендей. Осы мешіт ашылғаннан бері ұстаздарымыз бар, ұстаздарымыз көп келді. Сырттан бітірікпеген ұстаздарымыз бар. Жалпы мешіт, Құдайға шүкір, жамағатқа тола. Ескі келатқан, ертеден келатқан жамағаттар көп. Жастар көп, қазір жастар сабаққа келіп атыр, ұстаздарымыз бар. Осы қалаға енді осындай мешіт салғанға мыңда бір Аллаға шүкіршілігімізді айтамыз. Өйткені бұл қалада өздеріңіз білесіздер, жалпы басқа ұлт халқы көп болған. Қазір мыңда бір Құдайға шүкір, қазақтың саны көбейді. Енді 50-ге дегенмен 30-40 пайызға теңесті. Қазір мыңда бір Құдайға шүкір, жастарымыз келіп атыр. Ұрпағымыз өсіп атыр. Мешіттің ішкі сәулетіне де ерекше мән берілген. Намаз оқитын негізгі залымен қатар үстіңгі екінші қабаты тағы бар. Жұма күндері екі қабат толығымен тұрғындарға толады. Бір қуантарлығы, мешітке құлшылық ету мақсатында келуші кісілердің басым бөлігі жастар. Аллаға шүкір, мына мешітті көргеніңізде сыртқы сәулетімен қоса осы сырты қаншалықты сәулетті болса, ішкі сәулеті де соншалықты көркем, жамағатының бірлігі, жамағатының ауызбіршілігі сондай бір тамаша. Осы мешіттен үнемі Құран білімін, пайғамбарымыздың өмір баянын, жалпы шариғаттағы негізгі тәлім-тәрбиелерді осы жердегі ұстаздардан нақты және түсінікті болып алып келе жатырмыз. Құдайға шүкір, мынау жамағат осы қандай да мейрам болсын, қандай да бір шаралар болсын, үнемі ауызбіршілікте, қандай да бір жамағаттың үйіне немесе отбасына көмек керек болып жататын болса, үнемі біргелікте, бірге хабарласып, бір жерден ауыз бірігіп көмекке шығады. Және де осы мешітте үнемі де қандай да бір қиындатқан сұрақтар болып жатса, үнемі имамдарымыздан сұрап жатамыз, және имамдарымыз толыққанды оған жауап беріп жатады. Зәулім мешіттің сәулеті бір кірген адамды баурап алады. Қабырғаға жазылған Құран аяттары, михраб және мінбердің әсемдігі, еденге төселген біркелкі жасыл түсті жайнамаз бәрі-бәрі өзара үйлесім тауып тұрғандай әсер тоғызады. Негіз осы намаз бастағанда ауылда бастағам. Осында ары қарай дамыттым. Осы жерде білімді ұстаздар бар. Нұрбәрік бітіріп келген Наурызбек ұстаз. Осында әр күніне сағат 7. Күнәрі сағат 7-те күніге сабақтар болады. Мысалы Құраннан күнде, одан кейін алда тағы да сабақтар қоятын болдым. Мысалы ақида мәселесінде алдында да болатын. Біз демалысқа байланысты кейінге шегерді. Құдай қаласа енді қазір арға жалғастырамыз. Шәкірттер бұл жерде көбінесе студенттер. Осы оңтүстіктен серпін бағдарламасымен түскенбіз. Осында келіп білімімізді арға дамытудамыз. Және де тағы да қосымша айта кететін, мысалы бұнда ұстаздардың бәрі білімді, біздің кез келген сұрақтарымызға нақты жауап бере алады. Және де балдарды да өзіне нақты тарта алады. Мешіттегі дәрістер.
Рудный қалалық мешітінің жеткен жетістіктерінің тағы бірі әйел кісілерге арналған дәрістер. Алла үйінде апта сайын қыз келіншектер мен аналарға арнайы сабақтар жүріп тұрады. Жеткен жетістіктерде жоқ емес. Әйелдер сауат ашу үйірмесінің ұстазы Перизат Жәрімбет қызынан дәріс үйренуші әйелдердің саны күн өткен сайын артып келеді. Нұрмыларап университетін бітіріп, осы жылы келдім. Келгендегі мақсат ілімді тарату, ілімнің зекетін беру. Және де келгенде бізде жаңағыдай шәкірттермен, жамағатпен бізде ешқандай қиыншылық болған жоқ. Тез тіл табысып кеттік, адамдар барлығы ашық жарқын. Шәкірттер Аллаға шүкір 20 шақты, 20-ға жетерлік. Бізде шәкірттердің арасында жоғарғы оқу орнының студенттері бар, колледж студенттері бар, одан бөлек оқушылар бар, үлкен апа әжелеріміз бар. Және де сабақтарымыз аптасына 5 рет болады, таңертеңгілік, одан кейін кешкісін. Өйткені таңертеңгілік үлкен апа әжелерімізге ыңғайлы уақытта болғандықтан, ал түстен кейін жаңағы студенттерімізге, оқушыларымызға ыңғайлы болғандықтан 2 уақытқа қойдық. Аптасына 5 рет сабақтарымыз болып тұрады. Сабақтар Құран жаттау, тәджуид, фиқ және де ақида, одан кейін сирадан сабақтарымыз болып тұрады. 2 жылдың айналасын айта кетейін. Осы қаламызға азамат қажы Серікбайұлы келіп, ол өзі осы Алматымыздағы ең жоғары ислам дұрбы барак университетін бітіріп келген азамат. Ол келгелі мінекей жақсы талаптар қойылып, тағы да жаңашыл талаптар қойылып, жастарымыздың әсіресе осы қыз балалардың жағы да көп келіп жатыр осы соңғы уақытта. Мешітімізге әрбір сенбі сайын, жұма сайын, бейсенбі сайын облыстан өкіл имамға шейін келеді. Басқа да сол облыстың бас имамдарына шейін келіп, уағыз айтып кетеді. Сондықтан ойлаймын, жамағатымыздың көбейгені осы кісілердің әлгіндей заманауи талап қойып, сосын енді тәлім тәрбие беріп атыр осы араб тілін осы үйренуге. Тек әйелдер жамағаты емес, ер кісілердің әсіресе серпін бағдарламасымен оңтүстіктен арнайы жолдамамен келген иман жүзді студент жігіттерді де осы мешіттен жолықтырасыз. Аллаға шүкір, қазір баста біз мысалы осы жерде Айсұлу общагасында тұрамыз. Және бұнда басында 2 бала тұрмыз намаз оқитын. Аллаға шүкір, санымыз 30-ға жетіп жатыр. Біздің тағы да 1-ші курстар, 2-ші курстар бар. Олардың санында Аллаға шүкір, қазір 20-дан асып жамағымыз көбейіп жатыр. Сол енді осы араб грамматикасын үйренсем ба деген өзім алдағы мақсатым бар еді. Сол ебол ұстаз тағы да солардан үйреніп келе жатырмын. Енді бастадым. Сол араб тілін үйреніп осы Құранды мағынасынан түсінсем деген болашақта ниеттерім бар осы. Мен Құранды оқып, қазір Аллаға шүкір Құранды оқи беремін, бірақ мағынасын толық түсінбеймін. Алдағы мақсат соны толық түсінсем ба деген, осы сол Құранды нұрлансам ба деген сондай алдыға қойған сондай мақсаттарым бар. Аллаға басшыларымен келісіп жатырмыз. Мешітімізде астың жалы цокол дейміз ғой. Сол жерде ең басында салған уақытында асхана деп қарастырылған. Халыққа иншалла игілігіне Алла ризалығы үшін асхана салайын деп жатырмыз. 250 адамдық. Өзіміздің қаламызға ол қажет нәрсе. Себебі мұсылман адамдар әр жерде анау ресторанды, мына кафеде беріп жатыр. Жалпылай өзіміздің исламның дәстүріне сай, өзіміздің шариатымызға сай мешітімізде адал ас пісірілетін сондай мүмкіншілік жасауға иншалла тырысып жатырмыз. Одан кейін негізі көп біз жұмысты жастарға арнаймыз. Себебі жастар біздің болашағы, жастарға көп деген өзіміздің дәстүріміздің, былай айтқанда ата бабаларымыздан қалған мирас болып қалған дінімізді насихаттауға біздің имамдардың міндеті. Жастарға сонда өнегелі, сауатты, салауатты да сауатты да дінімізді насихаттау міндеті. Біз жастарымызға осыны қалдыру керекпіз. Жастарға насихаттау керекпіз. Жалпылай намазын оқу, ораза ұстау емес, сонымен бірге өзіміз Қазақстан құндылықтары, жалпы дін мен дәстүрдің қандай сәйкестігі, айырмашылығы қандай, жалпылай дін мен дәстүр ол бір деп солай жамағатқа сындыру керек. Сол мақсатымыз осы жастар. Қостанай облысына арнайы барған сапарымызда 6 мешітпен танысып қайттық. Соның бірі осы Рудный қаласындағы құлшылық үйі. 140 мың тұрғыны бар қалада жалғыз ғана мешіттің болуы әрине әркімді деп ойландырады.
2011 жылғы санақ бойынша мұндағы қандастарымыздың саны 20%-ға жеткен. Ал қазір, Аллаға шүкір, Рудны шаһарындағы мұсылман жұрты 40%-дан асып жығылып отыр. Мешіттеріміздің саны көбейіп жатса, ол артықтық етпейді. Өйткені мешіт қашанда ілім ошағы, имандылық ордасы болып қала бермек. Еліміздің солтүстік өлкелерінде аянбай халыққа қызмет етіп жүрген имам молдаларымызға мың алғыс. Алла әрбірімізді жүрегі мешітке байланған пенделерінің қатарынан етсін деп тілейміз.